Ақшылы Британия мен еуроодақ өкілдері ресей санкцияны айналып өтіп жатқан елдердің бір ретінде Қазақстан атады олар қазақстанның санкцияға әліккен тауарларды бірнешесе көп сатып алып кейін ресейге экспорттағанын байқаған астанаға арнайы келген батыс елдерінің жұмыс бұған жол бермеу керектігін қадап айтты біз сырттағы адамдар ресей федерациясы үшін тыйым салынған операцияларды жүзеге асыру жолдарын қарап жатқаны туралы қазақстан үкіметін ескертуді жөн деп таптық компьютер чептері ресей зымырандары мен дрондарына қажет интеграцияланған электрондық жүйелер сияқты тауарларға баса мән береміз біз айфон мен кір жуатын машинаны айтып отырған жоқпыз украина аумағында адамдарды өлтіруге қолданылып отырған компьютерлік техниканың нақты элементтері туралы айтып отырмыз We all want the war in to end соғыс ешкімнің де мүддесіне сай келмейді ал путин бұл соғыста жеңе алмайды санкция оған жол бермеудің бір тәсілі әрі қарай соғысуға тікелей тосқауыл қоя алатын нәрсенің санкция екенін жақсы білеміз оны айналып өтуге тырысқандарға баса назар аударамыз біз қазақстанның ресейді жақтамайтынын қолдаймыз ресми дерек бойынша бұлтыр еуроодақ елдерінен қазақстанға импорт көлемі 2 миллиард долларға ұлға айып, жалпы 8 миллиард долларға жоқтаған. ал қазақстанның ресейге экспорта 25 пайызға өскен ақштың сауда министрінің көмекшісі электр жабдықтарын тасымалдауды тыю үшін арнайы сапарлап келгенін және оған астанадан қолдау тапқанын айтты ресей үшін тыйым салынған бірқатар тауар қазақстан арқылы өтіп жатыр дегенді 24-ші сәуірде еуропа одағының санкция бойынша өкілі девито саливанда айтқан дегенмен арнайы өкілдер күдікті компания мен тауар тізімін атаған жоқ ол саливан қазақстанның ресеймен қатынасына түсіністікпен қараймыз дегенмен жанама санкция қауіпінде жоққа шығармады жанама санкция бойынша еуропа одағында ақш сияқты жанама санкция салу тәжірибесі жоқ бірақ қажет кезде бізде оны жасау құзыреті бар жеке ұйымдарға санкция сала аламыз мысалы санкцияның соңғы он пакетіне ирандық жеті компанияны қостық себебі бұл мекемелер ресей қарулы күштеріне құрал жабдық жөнелткен қазақстан сыртқы істер министрлігі ресейге тауар экспортының артуын кейінгі жылдары қазақстанға келіп кетіп жатқан тауар ағынының өзгеруімен түсіндірген министрлік өкілі импорт қытай үндістан вьетнам сияқты елдерден де өскенін айтқан мы э, изначально э, год назад бір жыл бұрын да айтқанбыз қазақстан халықаралық саясат құралы ретінде санкцияны қолдамаса да біздің жеріміз арқылы оны айналып өтуге деген ұмтылыстардың ешқайсысына септеспейді қазақстанға батыстағы серіктестерімізден бұл мәселе бойынша шағым түскен жоқ по этому вопросу не поступало наурыз айында блумберг былтыр қазақстаннан ресейге микрочиптер мен жартылай өткізгіштер экспорты 300 еседен артық өскен жазған ұлттық статистика бюросының дерегінше ресейге көлік құралдары мен жабдықтар ағаш және химия өнеркәсіп өнімдері 2021 жылмен салыстырғанда бірнеше есе көп сатылған қазақстан ресейді украинаға басып кірген үшін ашық айыптамайды және батыстың санкциясына да қосылмайды сания тойкен ержан әмірханов азаттық